Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Қарағандылық Ұлы Отан соғысының ардагері Василий Кузнецов Польшаны азат ету шайқасында ауыр жараланған. Батыр жауынгер елге оралған соңда қарап жатпай энергетика саласында ұзақ уақыт жемісті еңбек етеді. Ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында елбасынан құттықтау хат алғаныма шын жүректен қуаныштымын, дейді қария. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы толықтырады. Жақында торқалы 90 жасын тойлағалы отырған соғыс ардагері Василий Кузнецов әлі де тың, қайраты қайтпаған қария. Күнделікті бір мезгіл жаяу жүргенді ұнатады. Қазір Қарағанды ардагерлер жайында кітап жазып жатыр. Елбасына күн туған шақта ол да ел қатарлы соғысқа аттанған. Өрімдей шағында қолына қару алып, қан майданнан бірақ шығады. Польшаны азат ету шайқасында басынан ауыр жарақат алып, елге оралған. Самое мужественное время. Ол кезде біз ештеңе ойламадық. Жігіттердің барлығы да отан үшін жан қиюға дайын еді. Көпшілігі майдан даласында шейіт болды. Енді ондай сонда ешқашан қайталанбаса екен деп тілеймін. Василий Кузнецов Қазақстанның еңбек сіңірген энергетигі. Осынау күрделі сала жайында үш бірдей кітап жазған. Ақсақал бар білгенін жастарға үйретуден жалыққан емес. Қазір қаладағы мекеменің бірінде кеңесші болып еңбек етеді. Қария мемлекет басшысымен сонау 60-шы жылдары Теміртауда танысқанын айтады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев білемін. Ол кезде ол металлургиялық комбинатта еңбек ететін еді. Қаңылтыр шығаратын цехті іске қосқанбыз. Ардагер ұлы жеңістің 70 жылдық мерекесі қарсаңында елбасынан құттықтау хат алу үлкен қуаныш дейді. Аздап толқығанын да жасырмады. Я выполняю большое поручение главы государства поздравить вас, ветеранов Великой Отечественной войны. Спасибо. Кешегі қан майданда толарсақтан саз кешіп, кеудесін оққа тосқан қарияларымызды ұмытпай, құрмет көрсетіп жатқан президентке алғысын жаудырды ардагер. Тіпті қуаныштан хатты қайта-қайта дауыстап оқыды. Желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, данных и счастливых лет жизни, а также все благополучие вашим родным и близким. Насултан Абишевич. Отлично, президент Республики Казахстан. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысынан. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақжайық өңірінің 17 ардагерін мерекемен құттықтап хат жолдады. Елбасының сыйлығын алған ардагерлердің қуанышында шек жоқ. Ұлы жеңістің 70 жылдығымен құттықтаған мерекелік телеграммаларды ардагерлерге облыс басшысы табыс етті. Ұлт көшбасшысы жолдаған хатты ауруханада емделіп жатқан Ақжайықтың аузы дуалы ақсақалы Бейсен Жұмағалиев ағамызды алды. Оралдық қарт майдангер Бейсен Жұмағалиев жақында 92 жасқа толды. 90-ында шапқылап жүрген қария осыдан бірнеше күн бұрын денсаулығын түзету үшін ауруханаға жатыпты. Облыстық кардиологиялық орталықта емделіп жатқан қария президенттің құттықтау хатын алып, бір марқа ықпалды. Елбасы тағайындаған бағалы сыйлықты ардагерге аймақ басшысының өзі табыстады. Соңынан домбыра тартып, ардагердің денсаулығы түзеліп, ортамызда аман есен жүре беруін тіледі. Қажымас қажыр қайрат, денсаулық, ұзақ та бақытты ғұмыр, әулетке амандық, елге тыныштық тілектері басы. Сөзге рұқсат етіңіздер. Бейсен Жұмағалиев соғысқа 1942 жылы аттанды. Ленинград майданында шайқасқан ол айтулы мергендердің бірі бола жүріп, майдан газетіне жауынгерлерді ерлікке бастайтын мақалаларын жариялап тұрды. Соғыс аяқталғаннан кейінде өзінің сүйікті ісіне өте адал болды. Облыстық газетті басқарып, қоғамдық өмірге белсенді араласты. Елімізбен алыс және жақын шетелдерде болып жатқан жаңалықтарды қалт жібермейді. Газеттен оқып, телеарналардан көріп отырады. Әрбір адамның өмірінде естен кетпейтін, жадында мәңгі жарқырап тұратын сәттері болады емес пе? Бейсен ақсақал үшінде ол әрине Михаил Шолоховпен және елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездескен сәттер екен. Арқа төсіндегі Астанадан Есіл жағасында орналасқан Ақорданың өзінен жайыққа жеткен жаңалық қарт майдангердің көңілін көктем қылды. Осыған куә болған біздер ақсақалдың тезірек оңалып, жеңістің 70 жылдығын дархан көңілді, дала пейілді халқымен бірге қарсы алуын тіледік. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Оралдан. Семейде ұлттық гвардия ардагері Николай Касачев жүзге келді. Ғасырлық мерейтойымен құттықтауға ардагердің үйіне шығыс өңірлік қолбасшылығының ұлттық гвардия және жергілікті билік басшылар келді.
Қарт ардагерге грамоталар мен естелік медальдар тарту етілді. Мерейтой иесінің айтуынша, спортпен шұғылдану оның үш кәсіпкерде қызмет етуіне жол ашыпты. Ал Ұлы Отан соғыс жылдарында Николай Косачев НКВД дивизиясы құрамында Ленинград майданын аттанады. Онда Николай Ақсақал стратегиялық маңызы бар нысандар мен сотталғандарды күзетіпті. Қазір күнде жасына қарамастан майдангер қария үй түрлігіне белсене араласады екен. Мы работали день и ночь. Мен өмір бойы жұмыс істеп келемін. Ұзақ жасағанның бір себебі осы болар. Жас кезімде Өскемен су электр станциясының құрылысына қатыстым. Одан соң Серебрянск қаласын тұрғыздық. Онда мен барғанда жалғыз үй тұрған еді. Одан соң бүтін бір қаланы салып шықтық. Сондықтан еңбек түбі зейнеттерім. Жақан жаңалықтары. Грекия жағалауында италиялық паромнан шыққан өрт салдарынан бір адам қаза тапты, тағы екеуі жарақат алған. Әскери теңіз күштерінің соңғы мәліметі бойынша кемеден 221 адам құтқарылды. Бортта әлі 257 жолаушы мен экипаж мүшелері қалып отыр. Паромды сүріп жатқанда арқан үзіліп кеткен, қазір кемен төрт сүйретпенің біріне қайта жалғауға қам жасалып жатыр. Содан соң паром италияндағы Бриндизи айлағына жеткізілмек. Естеріңізге сала кетейік, Грекиядан италияға жол тартқан паромдағы өрт 28-90-да таңертең гараж бөлімнен шыққан. Кеме жана бастаған кезде онда 470-ке тарта адам болған, оның 410-ы жолаушылар. Кешелі бері дес бермеген өрттің қазір беті қайта бастады. Ал Индонезияның үстінде байланыс үзіліп, хабар ошарсыз кеткен Air Asia малайзиялық компанияның лайнерін іздестіру жұмысы қайта жанданды. Іздеу құтқару операциясына 2 ұшақ, 3 тікұшақ және 8 кеме жұмылдырылды. Индонезия вице-президенті Австралия, Малайзия және Сингапур тарапынан ұсынылған көмектің қабыл алынғанын айтты. Ол осының алдында қараңғылықтың түсуіне байланысты жоғалған әуе кемесін іздеу уақытша тоқтатылғанын жария еткен болатын. Естеріңізге сала кетейік, Air Asia компаниясының Airbus 320-200 ұшағы 28-90-дағы түнде Индонезиядан Сингапурға ұшып келе жатқан кезінде диспетчер радарынан жоғалып кеткен. Лайнер бортында 155 жолаушы мен 7 экипаж мүшесі болған. Индонезиялық іздеу құтқару қызметінің өкілі ұшақ турбуленттілікпен бетпе-бет келіп теңізге құлағанын хабарлаған болатын. Апаттың болғанын біз білмейміз. Сондықтан алдын ала болжам айтқымыз келмейді. Одан да іздестіруші топтың шақты тапқанын күтейік. Міне сол кезде кең ауқымды тергеуді бірігіп жүргізетін боламыз. Қызылорда облысының Шиелі ауданы Ботабай ауылындағы бірнеше үйдің ауласын су басып қалды. Өңірде күн райы күрт жылынуы салдарынан Сырдария суы көтеріліп, аталған елді мекенге баратын каналдың ернеуін жырып кеткен. Жайылған су 5 үйдің ауласына кірді. Суда қалған үй тұрғындары баспаналарын тастап шығып, туыстарының үйіне көшірілді. Қазіргі уақытта дамбыларды бекіту жұмыстары жүруде, абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Сондай-ақ осы аудандағы Жөлек және Жуантөбе елді мекендерінде су басу қаупі туындаған. Алайда мамандар бүгіндерді шегендеуге дер кезінде жұмылып, қауіптің бетін қайтарыпты. Айта кетейік, су жайылған Ботабай ауылында 180 отбасы 1000-ға жуық халық тұрады. Төтенше жағдай кезінде 94 адам қауіпсіз аумаққа көшірілді. Оның 30-ы бала. Сондай-ақ 5 мүйізді ірі қара малы да құтқарылды. Департаменттің 8 техника және 47 құтқарушы осында жұмылдырылды. Бөгеттерді мықтап бекітіп, жайылған суды басқа аумаққа қарай бұрып жібердік. Бүгінде үй аулаларын судан тазартып жатырмыз. Ауыл тұрғындарына енді уайымдайтын себеп жоқ. Атырауда ет өнімдерін консервілейтін жаңа зауыт ашылды. Мұндай жоба мұнайлы өңірде тұңғыш рет қолға алынып отыр. Жергілікті тауар өндірушілер арзан әрі сапалы өнімдерін жақында сауда орталықтарына шығара бастайды. Аймақтағы жаңа жобалар және азық-түлік белдеуін қалыптастыру бағытында атқарылып жатқан шаруалармен тілшіміз Бекен Әли Рахым таныстырады. Бұқтырылған ет өнімдерін қалбырларға құйып, ұзақ мерзімге арналған дайын тамақ түрлерін шығаратын зауыт өндірістік қуатына толық көшкен кезеңде жылына 22 миллион банкі консерві дайындайды. Әзірге күніне 50 мың данаға жуық ет консервісін әзірлеп жатқан цехтің болашақ мамандары біліктілік курстарын аяқтаған соң өндіріс ауқымы да кеңітіле түседі. Сапасы өте жоғары, баға жағынан қарасақ өте тиімді. Бір консервінің салмағы 350 грамм болады, бағасы 330 теңгедей. Сондықтан бұл халыққа өте жақсы тиімді болады. Бүгінге дейін жергілікті тұтынушылар бұқтырылған ет өнімдерін еліміздің өзге аймақтары мен көршілес Ресейден сатып алып келген. Кәсіпкерлер мемлекеттік бағдарламалардың қолдауы арқасында енді жұртты жергілікті тауармен қамтып қана қоймайды. Артылған өнімін сыртқа шығаруға да мүмкіндік алды. Экологиялық таза
әрі баға жөнінен ұтымды өнім шығарып жатыр. Болашақта осындай үлкен-үлкен жобалардың әрі қарай жүзеге асуын жоспарлап отырмыз. Жалпы елбасының тапсырмасы бар ғой, мынау шағын орта бизнестің шығаратын өнімдері елімізде 50%-ға дейін жетуге тиіс деген. Міне соған қосып жатырған біздің Атырау облысының бір кәсіпкерінің үлесі. Бұл өндіріс орталығы таза кластерлік бағытта дамытылмақ. Басты шикізат ет өнімдерінің негізгі бөлігін өз шаруашылығынан алса, жетпегенін жергілікті фермерлерден сатып алады. Сапасы жоғары болғандықтан бәсекеге де қабілетті болмақ. Сұранысқа сәйкес өндіріс көлемі де арттырылады. Өйткені мұнда болашақта тек мал еті ғана емес, балық және құс етін де консервілеу жоспарланып отыр. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау облысынан. Нұр Отан партиясының Алматы облыстық филиалы мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап жаңа жылдық шырша мерекесін өткізді. Кедергісіз келешек партиялық жобасы аясында ұйымдастырылған қызықты шараға облыс орталығына жақын орналасқан Қаратал, Ескелді, Көксу аудандарынан мүмкіндігі шектеулі балалар шақырылды. Олардың кейбірі арнайы орталықтарға барса, базбірі денсаулығына байланысты үйден шыға алмай отырған қам көңіл балалар. Құрбы құрдастарын көріп, көңіл көтеру концерт тыңдап, шырша маңында би билеу олар үшін ұмытылмас оқиға болған анық. Ал демеушілердің қолына жаңа жылдық сыйлық алып, тәтті тілектер естудің орны өзгеше болды. Баламды алып келдім. 10 жаста балам. Өте қуанып отырмын. Осындай мероприятиелер көбірек болсын. Балаларға қуаныш қой ол бәріне. Ал кешкі жаңалықтар сағат 17:00-де жүздескенше ағайын.